Жалғастырайық. Паралимпиада ойындарының жеңімпаздары мен жүлдегерлері елге оралды. Бүгін Астана әуежайында спортшыларымызды қалың көпшілік құрметпен қарсы алды. Париж төрінде жерлестеріміз ел қоржынына 9 медаль салған еді. Оның 2-і алтын. Самал Қабышеваның бейнематериалы. Класс, құрмет пен қошемет. Паралимпиада жеңімпаздарын жиналғандар осылай қарсалды. Көптің арасында паразидодан алтын медальді қанжығалған Ақмарал Науатбектің қос анасы да болды. 10 мың адам стадион бәрі туларын ұстап алған, енді қошемет деп жатыр. Мен өзім жаң қарап тұрған кезде, Ақмарал шыққан кезде, оның жүріс түрісінен, оның тұрғанынан, оның қарағанынан мен түсіндім, бұл олимпийская чемпионка шықты деп. Біз екі анамыз, екеуміз бірге келдік. Бұл Мәди Ақмаралдың жарының анасы, ол кісі де өзінің отбасымен 6 адам болып Парижге ұшып барды. Ақмарал ел тарихында паралимпиада ойындарында алтын алған үшінші қазақстандық спортшы. Бұл жеңісімнің соңы емес дейді чемпион. Давид Дегтярев осы жолы екі дүркін паралимпиада чемпионы болды. Ендігі менде солай екі дүркін паралимпиада чемпионы болам ба деген ой бар. Паралимпиаданың екі дүркін чемпионы 188 келік зілтемірді бағындырған. Ол паралимпиаданың Қазақстан тарихындағы тұңғыш екі дүркін чемпион атанып отыр. Давид Дегтярев. Осындай зор құрмет қошеметтеріңіз үшін шексіз алғысымды білдіремін. Бірінші кезекте жаттықтырушыларым рахмет. Жеңіс қажырлы еңбектің тәтті жемісі деп білемін. Бұл жеңісті жету үшін ұзақ уақыт дайындалдық. 4 жылдың көлемінде осы олимпиаданың циклы басталғаннан бастап дайындалып келатырмыз. Баршаңызға рахмет. 17-ші жазғы паралимпиада ойындарында қазақстандық спортшылар жақсы нәтиже көрсетті. 9 медальді қанжығалады. 2 алтын, 3 күміс, 4 қола бар. Осылайша байрақты бәсекеде Қазақстан құрамасы 39-ші орынға тұрақтады. Самал Қабышева, Алихан Танатов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана.